kapitalizmнин бир терс жери жаппай бай болсун, кедей болсун, бәрі бір нәрсе көкпеді. Бәріміз әйтеуір бір нәрсе көкпе деп жүрміз, жағдайымыз болса да, болмаса да, бәрі жағдай болғандардың да өкпесі бар, жағдай жоқтың да өкпесі бар. Бұл жаңағы қазақта сөз бар ғой, қанағат деген сөзге. Қанағатты тереңірек қазып көрсең, арт жағында үнемдеу шығады бәрібір. Сондықтан біз үнемшілдікке көшпенше біз ренжіп жүре береміз. Әлемдік қауымдар зерттейді де, алып келеді. Ең аз шығын болған қай дәуірде деп, соғыстарда. Сол исламизм дәуірінде дейді. Бізде не болған? Ол кезде үнемшілдік бізген. Сондықтан біз бай кеп, екеуін қосайын десең, қазір үнемдемейтін орта қайда пайда болды? Фанатизмде пайда болды. Фанатизм деген не? Біз біреудің жақсы жүріс-тұрысын көреміз, біреудің артықшылығын көреміз, біреудің ысырапшылығын көреміз, соны бойымызға сіңіріп алу. Ал біз үнемдемеуді содан бастаймыз. Біздің көршіміз көзі қаса, сонымен жарысамыз. Жаппай мен өз бойымда қаражатымды есептеймін, 5%-нан асырмай көлік аламын. 15%-нан асырмай үйге тұратын орнына жұмсаймын. Бұл қандай неден шығады? Егер сізде қаражатыңыз, жарайды, 500 мың доллар қаражатыңыз бар деп есептейік. Біз 100 мың доллардың көлігі мінетін болсақ, жаңағы Lexus болсын, басқадай болсын, бұл ысырапшылдық, үнемшілдік емес. Неге? Өйткені біз көлікті аламыз, үйді аламыз, 50% қаражатымызды жұмсаймыз да, соның бәрін қайтып банкке қоямыз, қайтып аламыз. Өзіміздің керектенген дүниемізге өзіміз қаражат төлейміз. Айғандырып. Жаппай бизнесмендердің жіберетін қателігі мынандай, ақша тауып тұрған кезде көп жұмсайды. Құлдыраған кезде төмен түсе алмайды. Бәріміздің бойымызда бар. Қазір әрқайсымыз айында 2000 доллар тапсақ, автоматически 1000 долларын жұмсап жібереміз. 1000 доллар тапқанда да 1000 доллар жұмсаймыз, 900 тапқанда минус 100 долларға қарызға батып қаламыз. Бұл біздің бойымыздағы үнемшілдіктің жоқтығы да. Қаражатты басқара алмауымыз.